Ассалому алейкум, қадірменді көрермендер, ТДК 42 телеарнасында әдеттегідей кешкі жаңалықтар. Жаңалық тізгіншілері Ерша Жаскелеңұлы. Және Нұрғожан келді қызым. Қайырлы кеш, алдымен басты тақырыптар. Экономикалық қылмыс жасап, мемлекетке шығын келтірген қылмыстар бойынша 1 миллиард теңгеге жоқ құн төлетілді. Ақтөбеде инвесторлардың қолындағы мұнай компаниялары жұмысшылардың жағдайы ушығып тұр. Шахарымызда балық және ет өнімдерінен адамдарды паразитарлық ауруларға шалдықтыратын құрттар көптеп табылуда. Алдымен жерлерді жаңалықтары. Экономикалық қылмыс жасап, мемлекетке шығын келтірген қылмыстар бойынша 1 миллиард теңгеге жуық құн төлетілді. Бұл жайында Ақордада бірқатар кездесулер барысында сөз болды. Нұрсұлтан Назарбаев ең алдымен Ұлттық банк төрағасы Қайрат Келімбетовті қабылдап, бюджеттің нашарлауына қатысты барлық экспорттық тауарларға бағаның төмендеуі бойынша Ұлттық банктың қолға алып жатқан шаруасымен танысты. Сондай-ақ мемлекет басшысы жоғарғы сот төрағасы Қайрат Мамиді қабылдады. Судья ұлттық жоспар аясында сот жүйесін реформалау барысын баяндады. Ақорда жаңалықтарын астаналық тілшіміз Әселім Әбілдинова баяндайды. Қайрат Мами елбасына сот жүйесін реформалау барысын республика соттарының 2015 жылы бірінші жартысындағы жұмыс қорытындыларын баяндады. Бас судья республикада шығарылған барлық сот актілерінің 98,6% заңды әрі негізді деп танылғанын айтты. Соңғы кездері сотталғандардың саны айтарлықтай қысқарып, ал жасалған экономикалық қылмыстар үшін мемлекетке қайтарылған қаражаттың жалпы көлемі биыл шамамен 1 миллиард теңгеге жеткен. Экономикалық қылмыстар ақшасының штрафын төлеп, қайтарып мемлекетке зиян келтіргенін етін болса, біз бас бостандығын айырмаймыз. Жаңа кодексімізге ол еселеп құн төлеу. Олардың да пайызы 15%-дан асты. Мемлекетке құн төлету арқылы миллиардқа жуық 950 миллиондай ақша түсіп отыр. Биылдың өзінде былтыр бір адамның өзінен 1 миллиардқа жуық ақша бөлінген. Сонымен қатар судьялыққа кандидаттарға арналған жаңа біліктілік талаптарын енгізу жоғарғы сотта инвестиция жөніндегі мамандандырылған алқа құру және халықаралық консультативті кеңес құру мәселелері де осы кездесуде талқыға салынды. Еліміздің бас банкері Қайрат Келімбетов бұл кездесуге сақадай сай келген екен. Елбасымен кездесу барысында Келімбетов елдің қаржы секторы мен банк жүйесінің ахуалы туралы баяндады. Өз кезегінде президент әлемді мазалап отырған қаржылық дағдарыс барысында экономиканың тұрақсыз кезінде ұлттық банктің өз жұмысына қырағы болғаны жөн екенін еске салып қойды. Сегодня очень многое зависит от работы Национального банка, от кредитно-денежной политики государства в связи с ухудшением состояния бюджета, снижением цен на наши все экспортные товары, очень квалифицированная, высококвалифицированная работа Национального банка является очень важной. Бас банкердің мәліметіне сенсек, биылғы қаңтар мен маусым аралығында кезеңде инфляция 1,4%-ға тең болған. Бұл ретте жылдық инфляция 3,9%-ды құраған. Біз инфляцияны 3-4% деңгейінде сақтау жөніндегі тапсырманы орындадық деп марқайды Келімбетов. Әселім Әбілдинова, Ғайнзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы Астанадан. Ақтөбеде инвесторлардың қолындағы мұнай компаниялары жұмысшыларының жағдайы ушығып тұр. Әлемдік дағдарысты желеу еткен жұмыс берушілер жақында мекемеде жаппай қысқарту болатынын мәліметті. Осыған дейін мардымсыз әлеуметтік жәрдемақыны місе тұтып келген мұнайшылар енді жұмыстан қағылуы да мүмкін. Сондықтан Ақтөбеде екі қолға бір күрек таба алмаған мұнайшылар жұмыссыздар санын еселеп көбейту ғажап емес. Ақтөбедегі меншікті тілшіміз тарқатып береді. Ақтөбедегі Великая Стена Қазақ-Қытай бұрғылау компаниясы басшылары бүгін арнайы брифинг өткізіп, мекемеде жұмысшылар қысқартуға ұшырайтынын мәлімдеді. Обаста 850 мұнайшыны қысқартпақ болған компания басшылары енді 200-ден астам адам жұмыстан қағылады деп отыр. Басты себеп мұнай бағасының әлемдік нарықта арзандап кетуі, Қытайдың ұлттық валютасының құнсыздануы да компанияның жұмысына кедергі болыпты. Мұнай бұрғылауға қажетті құралдардың дені Қытайдан сатып алынады екен. Тығырықтан шығар жол жұмысшылар санын қысқарту дейді компания басшылары. Бүгін 6 бригада жұмыс жасап тұрғаннан кейін ары қарай біздің жаңа қаржылық та басқа да біздің мүмкіншілігіміз болмағандықтан әртүрлі осындай шараларға, соның ішінде қысқарту мәселесіне келуге тура келді. Бүгінгі күні 203 адам жергілікті жұмысшылар, 15 адам Қытай мамандары осындай қысқартылу қағаздарын берді. 3-ші августтен бастап 3 октябрьде бұл азаматтармен, жұмысшылармен біздер жаңағы еңбек қатынасын қысқартамыз.
Мемлекет тарапынан мұнай компанияларына қолдау жасалып жатқандықтан облыс башылары жақында мұнай компанияларының башыларына ескерту жасаған болатын. Өткен Ақтөбе облысындағы мұнай компанияларының жүздеген жұмысшылары еңбек инспекциясына шағым түсірген екен. Жыл басынан бері жұмыстан қағылған мұнайшылар жалақыларының орнына мардымсыз жәрдемақы ғана алып келеді. Жұмысшыларының уақытылы еңбек ақы төлемеген бірнеше компанияға қатаң ескерту жасалған болатын. Бірақ жәрдемақы жыртығына жама болмайтын мұнайшылардың мұңына құлақ асар жан жоқ. Балдарын қазір кредиттері бар, несі бар. Көбісі жұмыстан айырып, төле алмай жатыр кредиттері. Компанияның несі өзі Қытайға кіріп шыққан жақында. Өзі құнайдың бағасы көтерілмесе, нашар болады дейді жағдайымыз. Ақтөбе облысындағы қытайлық мұнай компаниялары жұмысшыларының еңбекақысы 80-100 мың теңге көлемінде болған. Өткен жылы Великая Стена мекемесі 55 ұңғыда мұнай өндірсе, жұмыс көлемі қазір 5 есеге дейін қысқарыпты. Шетелдік инвесторлардың жұмысын қадағалаушы мамандар мұнайшылардың қысқаруын заңды деп тапқан. Біздерде қоғамдық жұмыстары бар. Сосын тағы да біздерде үлкен бір екінші бағыты бойынша, бағдарлама бойынша ол, егер де жұмыстан қысқартылған азамат өзін кәсібін ашам, несие алам деген азаматтар болатын болса, оларға несие беретін біздің мүмкіндігіміз бар. 7% өзін шаруашылығын ашам деген азаматтарға. Еңбек инспекциясының басшылары да қысқартуға іліккен мұнайшыларды әлеуметтік қолдауды қолға алатындықтарын айтып отыр. Жұмыстан босап қалған мұнайшылар білімдерін жетілдіріп, басқа мамандық алуларына мүмкіндік бар. Ал мұнай компанияларының жұмысы қайтадан аяғынан тік тұрып кетуіне қанша уақыт кететіндігі әзірге белгісіз. Раушан Сейсенбаева, Сұлтан Сағынбаев, ТДК ТВ телеарнасы, Ақтөбеден. Жылыту маусымының ауылы алыс емес. Ал бұл кезеңге дайындық барысын кеше Жайық жылу қуат акционерлік қоғамының қабырғасында өткен брифинг сала мамандары мәлімдеген болатын. Айталық Жайық жылу қуат мекемесі жылыту қуатын 1160 үйге жеткізіп келсе, ал оның 794-і пәтер иелер кооперативі қызметі өз бақылауына алып келеді. Бүгінгі күні 609 тұрғыны жылыту дайындығын өткен болса, оның 104-і қысқы мезгілге дайындығы туралы төлқұжатты алып үлгерген. Райтеплоэнергия у нас поставляет тепловую энергию. Қазіргі таңда пәтер иелері кооперативі қызметіне жатпайтын тұрғын үйлер бар. Олардың саны 325-ті құрайды. Бірақ соған қарамастан аталған пәтер иелері кооперативі қызметіне жатпайтын үйлердің тек 21-і дайындықтан өткен болса, ал 7-і дайын туралы төлқұжатты алып отыр. 100 қадамды жүзеге асыру жолында қанша жұмыстар атқарылды? Қандай жұмыстар бар? Қандай жоспарлар бар? Бүгін Орал қаласында өткен баспасөз брифингінде осы тақырып турасында ой өрбіді. Қазақстан Халқы Ассамблеясының Батыс Қазақстан облыстық филиалының төрағасының орынбасары Ғайса Қапақов пен облыстық ішкі саясат басқармасының басшысы Айгүл Есекенова аталмыш кездесудің қонағы болып, тілшілердің сауалдарына жауап берді. Ұлт жоспарын іске асыру екі басты мақсатты көздейді. Біріншісі 2050 жылы дамыған 30 мемлекеттің қатарына кіру болса, екіншісі Қазақстанның экономикалық ынтымақтастық пен даму ұйымы елдерінің стандарттарын жүзеге асыруы. Елбасының 100 шешімі, 100 тапсырмасына оралған жоспарды жүзеге асыруда қандай істер атқарылып жатыр? Бүгінгі кездесу осы жөнінде ақпарат беруге арнайы ұйымдастырылыпты. Күзден бастап жаңа Ғайса Хамидоллаұлы айтқан көп заңдық нормативтік актілерге өзгерістер, толықтырулар енгізіледі. Содан соң жаңа ақша бағдарламасын алынып келеді. Содан соң бұны біз жаңағы іс-шаралар жоспарына жаңа мемлекеттік органдар, қоғамдық бірлестіктері, бұқаралық ақпарат құралдары бұл жаңағы ұлт жоспарын біз бәрін жаңа орындаймыз. Елімізде ассамблеяны дамытудың 2025 жылға дейінгі жаңа бағдарламасы дайындалып, үлкен жұмыс тобы құрылған. Аймақта осы бағытта 100-ден аса ұсыныс түсіп, республикалық деңгейде қарауға жолданған. Осы жылдың қыркүйегінен бастап 100 қадам бойынша нақты жұмыстар жасалып басталатын болса, ал ең негізгілері 2016 жылдың еншісіне қалып отыр. Ассамблея этномәдени бірлестіктермен шектелмейді. Оның ішінде ақсақалдар, ардагерлер, аналар, әйелдер кеңесі бар. Сондай ақ Жас Отан ассамблеясы, кәсіпорындар келісімінің қоғамдастығы, мектептерде құрылған достық шеңберлері бар. Бүгінгі таңда ассамблея барлық сұрақтарды қарастырады. Оның ішінде қайырымдылықтан бастап ең әлеуметтік мәселелер де шешімін тауып жатыр. Сол себепті биылғы жылы Қазақстан Халықтар Ассамблеясының жаңа заңы құрастырылуда. Бес реформаны қағаз түрінде өткізіп, жаңа кабинетте жазылмайтынына мәлім. Бізде ұсыныс білдірдік, жаңа мен айттым, мына бұл бұқи ордада кластер,
окно Европы, деген біздің жа, екі Европы мен Азин ортамыздағы тұрған жа, жоба. На Калвертной, Ажайға ауданда, Калвертной ауылында агрофирма, туристік агрофирма қолдау жөнде ұсыныс білдірдік. Бұл ұсыныс ретінде, бұл қабылданса, бұған жобалар жасақталып, қай мерзімде, қалай өтетіні айқындалады. Кездесуде сондай-ақ Экспо 2017 бағдарламасына дайындық. Осы жылғы мерейлі мерекелерді абыроймен атқарудың өзіндік сабақтастықтары тілге тиек болды. Ауқымды реформаны іске асыруда мемлекеттік қызметкерлердің ғана емес, қарапайым әр отбасының атқарар үлесі зор. Сонда ғана талайлар сенім білдірмеген жаңа сатыға көтерілуге, бұрын болмаған жаңа қадамдарға аяқ басуға мүмкіндік тумақ. Мамандар төртінші билік өкілдерін, тілшілерді халықты ақпараттан ұдайы құлағдар етіп, насихаттау жұмысына көмек көрсету. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыпар, Александр Гравриев, ТДК ХРГК, телеарнасы. Жауын шашынмен қарбалашымыз. Орал қаласында құрылышылар ауарайының тосын сайын ескермей көп қабатты тұрғын үйдің шатырын жөндейміз деп қиындыққа тап болды. Салдарынан аяғасты жауған жаңбыр тамшылары ашық төбеден пәтер ішіне ағылған. Осына мәселенің шешімін табу үшін шаһар басшысы Алтай Көлгінов тұрғын үйге аяқтай барып мердігерлер жұмысын бақылап қайтты. Вот эта же компания, она ремонтировала вот эту крышу, да, правильно? Да. И тут тоже. Вот новый, сразу видно. Вот это, вон, да, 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 и да. Вот та кровля. И хамить чью да. Минуту. И вот для обширки. Сравнения старые, которые вообще подлежат ремонту. Вон они, вот здесь. Изношенные плотины. Вот, вот у нас есть. Да, в том состоянии. Вот разница. Крыши. Вот старые, здесь все. Смотрите, какое старое, она сгнила все. И крыша в прошлом году провалилась. Сейчас мы новую поставим. Когда мы закончим? Ну, у нас по договору 10 ноября, мы, конечно, октябрь месяц. Не, ну, ноября. Ну, в октябре постараемся. Мы должны до отопительного сезона. В октябре закончим. До отопительного сезона. Қала әкімі Алтай Көлгіновтің жаңғырту жұмысы жасалып жатқан тұрғын үйге арнайы ат басын бұруына тұрғындардың шағымы себепші болған. Айгүл Рыспаева осы қиындықтан ұзақ уақыт зардап шегіпті. Бес қабатты тұрғын үйдің төбесі қысты күні қардың салмағын көтермей опырылған. Содан бері күннің райы бұзылса, төбеден там шағып тұрғындардың әбден мазасын қашырған. Ал енді тесік төбені жаңалау кезінде жаңбыр жауып, көпшілікті тағы бір әбігерге салмасы бар ма? Таңертең 8-ден бері сол тряпкамен, тазикпен жүрміз. Аққанда әлем жарық болып жатыр, шын айтайын. Ағып жатыр крышадан, үйге кіріп не алып жатыр. Уже шаршадық осы тазикпен, тряпкамен жүруге. Оны не істеуге болады енді? Уже білмейміз уже қай жерге баратынымызды, қаяққа кімге айтатынымызды. Свет деген замыкание берген, оған КСК-ға звондасақ, КСК деген электриктер деген кешке жұмыс істейді екен. Жоба құны 11 миллион теңгені құрайды. Аталмыш соманы барлық осы үйдің тұрғындары пәтерлерінің шаршы метріне байланысты 15 жылдың ішінде төлеп қайтаруы тиіс. Мы там все укрыли. Біз бәрін жауып қойдық, жұмыстар жалғасып жатыр, тезірек аяқтауға тырысамыз. Бүтін жерлерінің ешқайсысына да тиген жоқ, біз тек жарылып опырылғандарын ғана ауыстырып жатырмыз. Орал қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімі жұмыстың жаздың аяғында басталуына өздері кінәлі еместігін алға тартады. Тұрғындардың келісімін алып қол жинауға, рұқсат құжаттарын толтыруға 3 айдай уақыт кетіп, жаңғырту ісі кешеуілдеп отырған көрінеді. Погодами мы не управляем, к сожалению. Өкінішке орай ауарайын біз басқара алмаймыз. Тезірек аяқтауға тырысамыз әрине. Себебі алда тамыз айы аяқталады, қыркүйек айы басталады. Сондықтан жауын шашынды күндерде жүйелей түсуі мүмкін. Барлық жұмыстар 10 тамызда ғана басталған болатын. Қалың көпшілік қазір үйдің шатыры толық жабылғанша күн ашық болып, берілген уақытта мердігерлердің жұмысы аяқталуын тілеп отыр. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыпар, Александр Гравриев, ТДК ХРГК, телеарнасы. Шахармызда балық және ет өнімдеріне адамдарды паразитарлық ауруларға шалдықтыратын құрттар көптеп табылуда. Соның ішінде апистрахоз, аскаридоз және энтеробиоз паразиттері көптеп кездесетін көрінеді. Бұл туралы бүгін өткен дөңгелек үстел барысында қалалық тұтынушылардың құқығын қорғау басқармасының мамандары мәлімдеді. Аталмыш дерттің шығуына не себеп? Бұл паразиттер адам ағзасына қандай жолдармен жығуы мүмкін? Бұл туралы арна тілшісінің дайындаған бейнематериалынан көре аласыздар.
Қаламыздың шырқын бұзып, айналаны ластап, тұтынушыларға сапасы күмән тудыртатын, ет және балық өнімдерін саудалайтын жабайы базарлар паразиттердің ұясына айналғандай. Өйткені бұл жердегі барлық өнімдер еш тексерістен өтпеген, яғни олардың санитарлық кітаптары жоқ. Алайда соған қарамастан қала тұрғындары бағасы арзан болғандықтан сол жабайы базарларда сауда жасауда. Бізге тексеріске көбіне тұтынушыларымыз шабақ балықтарды әкеліп жатады. Олардың дұрыс тұздалмағанының кесірінен ішінен паразиттер табылуда. Тіпті егерде сол балықтың ішіндегі уылдырықтарында спиральтектес зат табылса, ол балық қауіпті деген сөз. Байқағанымыздай, осы апистархоз ауруына шалдығатындардың 50% балық аулаумен шұғылданатын адамдар құрауда. Сондықтан бұл дертке шалдықпас үшін балықты дұрыстап тұздау қажет. Биогельминтоз – ол көбіне балық еттеріне жұғатын паразиттің бір түрі. Ол адам ағзасының өт, бауыр, ұйқы безін зақымдайды. Ал бұл ауруды жұқтырған адам немесе үй жануарлары басты тасымалдаушы болып саналады. Қазіргі таңда паразиттер ауруларына көңіл толыққанды бөлінбеуде. Соның салдарынан халықтың денсаулығына шарлап, иммунитеттері әлсіреп жатыр. Көбіне бұндай аса қауіпті паразиттердің таралуына жабайы базарлардағы сапасыз өнімдер себепкер. Өйткені біз бұл өнімдерге сараптама жұмыстарын жүргізген болатынбыз. Сондықтан да тұтынушыларға айтарымыз, әрдайымда балық, ет өнімдерін дұрыс қуырып, жеміс-жидектерді тиянақтап жуу қажет. Аурудың белгілеріне тоқтала кетсек, теріде бөртпе және қышу түріндегі аллергия пайда болады. Оң жақ немесе сол жақ бүйірдің қабуына әкеп соқтырады. Сондықтан да бұл паразиттерден сақтанудың ең басты талаптары балық немесе ет өнімдерін толыққанды пісіру қажет және жеке бас гигиенасын сақтау аса маңызды. Сайтбасар Нұрлан Қонаш, Рустам Жұмаш, ТДК42 телеарнасы. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бастамасымен қолға алынып жатқан 100 нақты қадам ұлт жоспарының жүзеге асыруда еліміздің мемлекеттік кірістер органдары бірқатар міндеттерді атқаруға өзінше үн қосуда. Бұл санатқа қолданыстағы салық режимдерін оңтайландыру, жарнама салықтарды өндіру механизмін жетілдіру және қосымша құн салығының орнына сатудан алынатын салықты енгізу мәселесін қарастыру жатқызылмақ. Сондай ақ 2017 жылға дейін еліміз бойынша жалпыға ортақ декларацияны енгізу міндеттері де күн тәртібіндегі тапсырмалар қатарында. Күні бүгінге салық нысандарының оңтайландыру мақсатында жұмыстар жүргізілуде. Қазір ол деген енді болашақта біздерге салық төлеушілерге салық есебін тапсыруға, жеңілдету жағын қарастыруға, сосын камералдық бақылау жүргізуге, жеңілдету салық органдарына жұмысын жеңілдету мақсатында жүргізіліп жатқан жұмыстар. Сонымен қатар айтып кетер болсақ, 2015 жылдың 1 қаңтарынан бастап заңға өзгерістер енгізіліп, жоспарлық тексерістер алынып, таңдау түрінде тексерістер өткізіледі. Күні бүгінге ол да бір үлкен жеңілдік деп ойлаймын салық төлеушілерге. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз, екінші бөлімді көретіндеріңіз. Бүгін өңірімізде өрт сөндірушілер мен құтқарушылар спортынан ерлер мен әйелдер арасында 22-ші республикалық чемпионат басталды. 1992 жылы Қазақстан Республикасы президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың қаулысымен 18-ші тамыз шекарашылар күні болып заңды түрде бекітілген болатын. Бүгін ТДК-42 телеарнасына тура 17 жыл толып отыр. Шептегі шекарашылар күні 1992 жылы Қазақстан Республикасы президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың қаулысымен 18-ші тамыз шекарашылар күні болып заңды түрде бекітілген болатын. Содан бері еліміздің шекара қызметі өз дамуының күрделі кезеңдерімен өмір кешуде. Осыған орай бүгін шекарашылар өздерінің әріптестері Арба қоғамдық бірлестігінің мүшесі Аслан Наурызұлын арнайы құттықтауға келіп мерекелік медальмен марапаттады. Толығырақ тілші бейнематериалында. Аслан Наурызғалиұлы тәжік ауған шекарасында ұрысқа қатысқан ардагерлердің бірі болып келеді. Естеріңізде болса, 1993 жылдың 15 сәуірінде Қазақстан Республикасы Жоғарғы Кеңесінің тәжік ауған учаскесіндегі ТМД елдерінің сыртқы шекарасын күшейту туралы қаулысымен саны 500 адамға жететін жеке құрама атқыштар батальоны құрылды. 8 жылға созылған ұрысқа 8,5 мың қазақстандық қатысқан, солардың бірі осы азамат. Бізге бірге служить етіп тәжік ауғанда қиындықтар болды, бәрінде оны бастан өтті ғой бәрі енді. Сол енді аманезе сол өзінің еліне келіп, отанына келіп, сол енді өзімізді бірімізді ұмытпай, біздер енді арқашында келіп тұрамыз осы қоғамға, біздер енді соған дастархан жайып, сол үлкен ағаларымызға да, үлкен батшаларымызға сол басымызды жейміз осы мейрамдарға.
Мирам құтты болсын, бәріңізге де. Бір қызығы, кейіпкеріміз тәжірге ауған шекарасында қолына мылтық алып, мерген болған. Оның айтуынша сол сұрапыл кезеңдерде талай қиындықтарға ұшырап, қасындағы достарын сол кездері көз алдында жоғалтқан. Бірінші әскерге барған 96 жылы Зайсан қаласы Өскемен облысында шекара қызметінде сөздікен 96 жылдан 1998 жылға шейін. Соның аралығында тәжірибе алған шекарасында болып, контрактпен біздің Казбат 13-16 ОСБ отделінің сводный стрелковый батальоны сол жерде қызмет еткен. Бүгін сол біздің шекара әскерлерінің мейрам оғасын осындай марапатқа ие отырықты. Бәріне осылай шара ұйымдастырып жатқандарға алғысымды айтам. Үлкен рахмет бәріне де. Тәжікстанда 1992 жылы басталған азаматтық соғыс кезінде тәжік ауған шекарасындағы қауіпсіздік босаңсығаны рас. Ауған содырлары шекара арқылы есірткі мен қару жарақ тасыған болатын. Соған төтеп беруде аянбай еңбек еткен осындай азаматтарымызды ұлықтау өскелең ұрпаққа міндеттелетіні сөзсіз. Сайт Басар, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Бүгін өңірімізде өрт сөндірушілер мен құтқарушылар спортынан ерлер мен әйелдер арасында 22-ші республикалық чемпионат басталды. Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігінің төтенше жағдайлар комитетінің жұмыс жоспарына сай және жүлдегерлерді әлем чемпионатына іріктеу мақсатында өткізілген сайысқа еліміздің түпкір-түпкірінен барлығы 400-ге тарта спортшы қатысты. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Өрт сөндірушілер мен құтқарушылар спорты бірнеше спорт түрлерінің жиынтығы. Себебі бұл сайыста шабыста өрт сөндіру кезіндегі қызыл жалын мен арпалыста көрініс табады. Сондықтан яғни сайыс аса қиын болғандықтан мәреге жеткенше біраз үміткерлердің жолы қысқарады. Жүлдеде бір сөзбен суреттегенде нағыз отқа салса жанбайтын, суға салса батпайтын сайып қыран спортшыларға табысталады. Талдықорғанда бізде жарыстар болды. Біз 5-ші орын алдық. Қазір біз жеңіске үміт сенеміз. Ел ішінде осымен 22-ші рет өткізіліп отырған өрт сөндірушілер чемпионатына еліміздің 14 облысы мен 2 қаласы Елордасы мен Алматыдан барлығы 400-ге тарта спортшы шақырылып, ептіде жүректі ерлер 19, ал нәзік жандылар 12 команда атынан сынға түсті. Біздің осы спортты, өрт сөндіру мен құтқарушылар спортын жан жақты көтеру мағынасын мына біздің болып жатқан территория, Қазақстанның территория региондарына жұмыс жүргізу, сонан кейін жас өспірімдерді баулу, студенттер арасында, оқушылар арасында, одан кейін ол спортсмендер қазір бізде жүгіргеннен кейін ол бізге біраз уақыттан кейін оқуын оқып осы жұмыс ұнаған біздің жаңағы құтқарушылардың қатарына кіреді. Аталмыш сыннан іріктеліп әлем чемпионатына жолдама алған құрама үстіміздегі жылдың 42 айының 5 мен 10 аралығында Ресей Федерациясының Санкт-Петербург қаласында өтетін әлемдік додада ептіліктер мен шеберліктерін көрсетеді. Жандос Хамза, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Қаламыздың баршасына кеңінен танымал Сити Центр ойын-сауық кешенінің төменгі қабатында орналасқан шығыс базары өз тұтынушыларын асыға күтуде. Мұнда сіз қалағаныңыздың бәрін таба аласыз. Әсіресе тірі балықтардың сан алуан түрлері сатылымда, ал өнім сапасына жауапты арнайы зертхана жұмыс жасап келеді. Ақбота Болатқызы толығырақ баяндайды. Еліміздің мәдениетімен біте қайнасып, заманауи талапқа сай жабдықталған шығыс базары өзінің теңдесіз болмысымен ерекшеленетіні сөзсіз. Мұнда дәмі мен иісі еліткен түрлі азық-түлік өнімдері мен балық өнімінің кең таңдауын сатып алуға мүмкіндік бар. Приглашаем вас посетить рыбный магазин. Құрметті қала тұрғындары мен қонақтары, сіздерді Сити Центр ойын-сауық кешенінің төменгі қабатында орналасқан шығыс базарына шақырамыз. Біздің ассортиментімізде тірі балықтар мен кептірілген балықтардың сан алуан түрлері бар. Бағасы да қонымды. Келіңіздер, қапы қалмайсыздар. Аймағымызбен қатар көршілес облыстардың өзен көлдерінен күнделікті әкелінетін сазан, жайын, табан, шоқыр сынды балықтардың кең таңдауы тек шығыс базарының балық павильонында орналасқан. Сіз өзіңіз ұнатқан балықты сатып ала отырып, балықтың таза әрі бірегей аршылуына тегін қызмет ала аласыз. Ал олардың сапасына шығыс базарына тиесілі ветеринарлық, санитарлық сараптама зертханасы кепілдік бермек. Первый раз побывала здесь, на восточном рынке зашла. Бұл жерге мен алғашқы рет келіп тұрмын. Маған өте ұнады. Таза әрі қолайлы, бағасы да көңілге қонымды. Тағы да келетін боламын.
Бірінші тамыздан бастап, есігін айқарашқан қаламыздың сити-центр ойын-сауық кешендегі шығыс базары өз тұтынушыларына күн сайын жеңілдіктер ұсынып келеді. Сіз шығыс базарына нақты зат алу үшін емес, жай ғана қыдырып келсеңіз де, шығыс базары сізге ұмытылмас көңіл күй сыйламақ. Ақбота Болатқызы, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Бүгін ТДК 42 телеарнасына тура 17 жыл толып отыр. 1998 жылы құрылып, бүгінгі таңда Жайық өңірінің ең танымал арнасына айналған біздің ұжым осы уақыт бойына саяси тақырыптардан бастап қоғамымызда белең алған көкейкесті мәселелердің шындығын айтудан көш бастап келетіні жасырын емес. ТДК 42 телеарнасы осынмен де айбарлы. Ендеше сан мыңдаған жаңалықтардың жаршысы мен игі бастамалардың куәсі бола білген ТДК 42 телеарнасы аймағымыздағы әлеуметтік мәселе өз уақытында реттелуіне өзінше үн қосқан болатын. Бірге көрсек. Тәулігіне 24 сағат, аптасына 7 күн, жылына 365 күн бойына жағымды да толсын жаңалықтардың куәсі бола білген Ақжайы өңіріндегі ТДК 42 телеарнасының 17 жыл бойына шертпеген тақырбы қалмаған секілді. Соның бір шетін айтар болсақ, өткен жылдың еншісінде тарих болып қалған автопарк Мөлтек ауданындағы көпір мәселесі. Дәл осы көпір үстіндегі жаяу жүргіншілер жүретін бөлігі ойылып, шұңқырларының көлемі де үлкейе түскендігі туралы тақырыпты жаңалығымызға арқау етіп, көзі қарақты көрермен назарына сұнған болатынбыз. Ал бұл іске жауапты тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мекемесі жағдайдың реттелуін апталап, айлап ұзартқаны да елесінде. Данный вопрос находится на контроле отдела. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мекемесі аталған көпірге қатысты жобалық сметалық құжатта жасақталып жатыр. Бұдан бұрындары да көпір үстіндегі жағдайға байланысты комиссия тексеріс жүргізді. Жақын арада қаражат көлемі белгілі болғаннан кейін көпір үстімен жаяу жүретін жолдар қайта қалыпқа келетін болады. Бірақ арна тілшілерінің ыждағаттылықпен атқарған нәтижесінің арқасында қазіргі таңда автопарк көпір үсті жаңа тұрпатқа ие болды. Сондай қаламыздағы Хамид Чурин көшесі 119 мекенжайы бойынша орналасқан көп қабатты жатақхана қала әкімі Алтай Көлгіновтің араласуымен тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғырту бағдарламасы арқылы шатырды жөндеуден өтуді бастаған болатын. Бірақ көп ұзамай шатыр жұмысы аяқсыз қалды. Мына 119 Хамид Чуриннің төбесін бастап еді. Бірақ та қазір осы тұрып қалды. Әуелден су ағатын нәрсе, оның үстіне ремонт жасағасын енді күз келді су ағады ғой. Халықтың мына инициатива группамен бәрі біздерге жалып өтсетеді. Мына біздің строитель тұрып қалды, төбемізден су ағып жатырды 5-ші этаж. Ал енді осыны оңдап беруін сұраймыз біздер енді. Төбе мысалы басын бастады, әлі аяқтаған жоқ, шөгінді тастап кетті. Ол жасала ма? Жасалмай ма? Біз қорқып отырмыз. Жаңбыр болса мінекей арасында болса жауып тұр. Жағдайымыз жоқ. Тұрған комнатамыз 14 квадрат метріміздің. Бірін істейміз, бірін істей алмаймыз. Коридорымыз жаңа өздеріңіз көріңдер қандай екенін. Осы жолы да арна тілшілерінің араласуымен шатыр құрылысына жауапты мердігер компания істі мерзімінен бұрын аяқтап берді. Сондай-ақ дәл осы жатақханада бір бөлмеге зәру болған қала тұрғыны Зәмзагүлдің мәселесіне телеарна араласуымен кейіпкеріміз жатақхана бұрышынан пәтерге қол жеткізді. Істеген жұмысына байланысты комнатын алды. Оған көмектескен осы ТДК 42 болады. Енді соларға көп алғысымды айтамын. Осылай да алғашқы уақытта көп осындағы адамдардың барлығына солай жақсылықтарын тигізе берсе екен деп ойлаймын. Иә, дәл осындай қарқынмен арна тілшілері өз жұмыстарын жалғастыра бермек. Дегенмен жаңалық өз орнымен. Осы ретте қоғамның назарына тыс қалушылар мен зәру болушылардың қатары азайсын деген тілегімізде бар біздің. Ақбота Болатқызы, Дәурен Түсенбеев, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. ТДК 42 телеарнасы ең алғашқы рет Орал халқына ақпарат таратудан бастаған болатын. 2012 жылдың 42-нен бастап біздің арнамыз Отау ТВ жерсеріктік құрылысы арқылы тұтас республикаға таралатын болды. 17 жылдың ішінде ТДК 42 телеарнасы ел арасына танылып, өз қызметінің тұрақтылығын бекітті. Телеарна ұжымының мерейтойына орай Қазақстан Республикасының Ақжол Қазақстан Демократиялық партиясының төрағасы Азат Перуашев өз құттықтауын жеткізіп, телеарна қызметкерлерін мадақтады. Көпшілік біле бермейтін болар, ең алғашында ТДК 42 телеарнасы өз жұмысын шағын ғана бөлмеде бастаған болатын. Алақандай жерде жерлестеріне ақпаратты тауып айтудан талмаған арна 17 жылдың ішінде ірі компанияға айналып, тұрақты көрермендерін тапты. Дені жастардан құралған 42-ші арнаның ұжымы бүгінде қала мен облыс, республика халқына шұғыл және қызықты ақпараттарды ғана көрсетуге талпынып жүр. ТДК 42-нің туған күніне байланысты біздің
орталық аппаратымыздан бүгін алғыс хаттар келді. Сол алғыс хаттарды бүгін біздің партия филиалының төрағасы Серік Роланұлы Мергалиев тапсырды. Директор телеканалының алғыс хат берілді. Бәрі алғыс сөздерді айтып біздің орталық комитет солай бағалаватыр. ТДК 42 телеарнасы тәулігіне 4 мәрте шығатын ақпараттармен ғана емес, әлеуметтік мәселелердің басын ашып, бюджеттен бөлінетін қара халықтың қаражатына нендей жұмыстардың атқарылып жүргенінде жария етуден шаршаған емес. Мерекелік жиын барысында ТДК 42 телеарнасына жолданған Азат Перуашевтың алғыс хаты табысталса, ал арнамыздың жас тілшісі Ақбота Болатқызына белсенді жұмысы үшін ноутбук сыйға тартылған болатын. Енді мені журналистика саласына келгеніме ауыз толтырып айтатындай уақыт болған жоқ, бірақ енді менің жетістігім тек қана менің емес, бұл ұжымның жетістігі деп білем. Сондықтан бірінші ретте ұжымыма рахмет. Және алдағы уақытта жақын күндері ТДК 42 телеарнасы өзінің мерейлі туған күнін атап өтпекші. Сондықтан барша әріптестерді келе жатқан мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Арнамыздың ұжымының жұмысы қиын әрі қызықты. Бір ғана жаңалықты жинау үшін оған 10-нан аса адам тер төгеді. Себебі ұжымдағы әр қызметкер жұмысының сапалы әрі жан-жақтылығын қадағалауды ұмытар емес. Саид Басар, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Құрметті көрермендер, арна тілшілерінің дайындаған жаңалықтар легі осындай болды. Қадірменді ағайын, астарлы ақиқаттарыңыз болса, біздің телеарнамызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау, аман болайық.